Сәлем құрметті оқушы. Бүгін математика сабағына есептер шығару деген тақырыпты өтеміз. Бірінші тапсырма. Мұз айдындардың ауданын өсу реті бойынша ата. Ендеше, Медеу дүние жүзіндегі ең ірі жасанды мұз айдын. Оның ауданы 10.000 метр квадрат екен. Екінші, Алматы арена. Жасанды мұз айдын сарайы. Ауданы 600 метр квадрат. Және үшіншісі Алау. Жасанды мұз айдын сарайы. Ауданы 700 метр квадрат. Ал енді өсу ретімен жазу үшін бірінші ең кіші өлшем бірлікті тауып алуымыз керек. Әрине 600. Содан кейін 700. Содан кейін ең үлкен мұз айдын жасанды біздегі ол Медеу. Екінші тапсырма есепте. 9 метрдан 205 сантиметрді азайту қажет. 9 метрді сантиметрге айналдырамыз. 1 метрді 100 сантиметр болғандықтан 900 сантиметр азайту 205 сантиметр. Әрі қарай 4 дециметр азайту 15 миллиметр. 4 дециметрде 40 сантиметр бар. Ал енді 40 сантиметрде 400 миллиметр бар. 400 миллиметр азайту 15 миллиметр. Мәні қанша болады? Ал енді екінші бағанда бізге 45 килограммды 9-ға бөліп, ешқандай өрнектеудің қажеті жоқ, 5 килограмм деп жаза саламыз. Үшінші тапсырма тік төртбұрыштың ұзындығы енінен 3 есе ұзын. Оның ауданы мен периметрін тап. 3 есе ұзын болғанда 3-ке көбейтеміз. Ал 2-ні 3-ке көбейтсек 6 сантиметр. Периметрін табу үшін не істейміз? Ұзындығы мен енін қосып 2-ге көбейтеміз. 6-ға 2-ні қоссақ 8, 2-ге көбейтсек 16 сантиметр. Ал енді ауданын табу үшін ұзындығын еніне көбейтеміз. 6-ны 2-ке көбейтсек 12 сантиметр квадрат. Тура осылай 1 сантиметр және 3 сантиметр ені бар тік төртбұрышты ұзындығын, ауданын, периметрін тап. Төртінші тапсырма есептерге сызба таңдап, оларды шығар. Бірінші А нұсқасы. Сым орамынан 4 метр кесіп алынды. Бұл сымның, бұл деген сөз бар, барлық ұзындығының 3/1 бөлігін құрайды. Сым орамының барлық ұзындығы қанша дейді. Ендеше біз мына осы сым орамының 4 метр, бұл оның 3/1 бөлігі екені белгілі. Яғни бірінші көрсетілген сызба біздің есепке келеді. Барлық өлшем бірлікті табу қажет. 4 метрді біз 3/1-ге, яғни 3-ке көбейтіп 1-ге бөлеміз. 12 метр. Ал енді Ә нұсқасы. Ұзындығы 27 метр, яғни барлық ұзындығы 27 метр екен. Оның 3/1 бөлігін табуымыз қажет. Не істейміз? 27 метр бөлу 3 көбейту 1. Немесе бөлшектерден 3/1 деп жазсақ. Қанша болады? 9 метр. Сонда 27 метрдің 3/1 бөлігі 9 метр. Бесінші тапсырма есепті шығар. Ұлдарға 6 жаңа жылды костюм үшін 12 метр. Осындай 8 костюм үшін қанша метр мата қажет дейді. 6 костюм 12 метр. 8 костюм неше метр? Не істейміз? Бірінші біз бір костюмға қанша метр кеткенін тауып аламыз. Ол үшін шешуі 12-ні 6-ға бөлеміз. 2 метр. Сонда бір костюмға кеткен мата шығыны. Енді 8 костюмға осында 2 метрден қанша метр кетеді екен? Шешуін тауып, жауабын жаза қойыңдар.
Ә нұсқасы: қыздарға 2 кофтаға қанша метр жұмсалса, оларға 3 жейде тігу үшін сонша метр мата жұмсалды. Егер бір кофтаға 3 метр мата жұмсалған болса, онда әр жейдеге қанша метр мата қажет дейді. Бір кофтаға бізде 3 метр екен. Ал енді 2 кофтаға қанша, және тура осындай 3 жейдеге қанша? 2 кофтаны біз 3 метрге көбейтеміз, 6 метр. Яғни 2 кофтаға 6 метр мата қажет. Ал енді әр жейдеге, осындай 3 жейдеге 6 метр мата 3 жейдеге де жұмсалады. Неге? Себебі 2 жейдеге кеткен мата 3 жейдеге кететін мата екеуі бірдей. Сонша деген мына жерде сөз тұр. Ал енді әр жейдені табу үшін біз осы 6 метрді 3 жейдеге бөліп аламыз. 3 жейдеге 2 метрден мата жұмсалады екен. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.